Қымбатты көрермен, бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз. Әрі жағымды жаңалықтарға толы болсын деген ажырма тілегімізбен эфирді әрі қарай жалғастырамыз. Дәл қазір қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Ендеше қонағымызбен таныс болыңыздар. Таңатарұлы Мұратхан, домбыра жасау шебері. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Қайырлы таң бәріңізге. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, Аллаға шүкір. Студиямыздың төрінде көргенімізге біз де қуаныштымыз. Және сүбелі сұхбатымызды бастайық. Домбыра жасау шебері деп таныстырып жатырмыз. Аталмыш бұл кәсіппен айналысып жатқаныңызға қанша жыл болды? Және домбыраға деген қызығушылық, аспап жасауға деген шеберлік қайдан дарыды, кімнен дарыды? Осыған тоқталайықшы. Негізі аспап жасау шеберлік деген нәрсе қан арқылы беріледі біріншіден адамға. Нағашы жұрттарым жақсы, қол өнерге жақсы кісілер. Әкемде өзі қолына шеберлік жағынан құралған кісі емес негізі. Жігіттің жақсы нағаштан дейсіз. Иә, жігіттің жақсы нағаштан дейді негізі. Ал әкемде құралған кісі емес. Темірден, ағаштан бірден түйіндейтін әдісі бар. Соны көріп өстік қой, бала күнімізден көріп өстік. Соны көргендікі ме уақыт өте келе осы іске қарай бейімделе бастадық. Бірақ бірде бір себепші болып осы салаға келген Нұралиев Қуаныш деген досым. Бірге оқыған Ақтөбе гуманитарлық колледжінде бірге оқыдық. Кейіннен осы Ақтөбеде шебер жоқ дегенсін, неге біз осыны жасамасқа, біздің қолымыздан келеді ғой деп арнайы осы онлайн басында Бекнұр Қашқын дейтін ұстазым бар, осы Темірбек Жүргенов атында өнер академиясында сабақ береді. Сол кісіден онлайн түрде үйреніп жүрдік. Кейіннен дыбыстар жетіспей бастады. Бәрібір шебердің дәл өзінің алдынан барып өтпегендегідей болмайды ғой. Кейіннен сол Алматыға шақырып, сол кісінің шеберханасында барып үйреніп, не үшінші әдіспен қалай жабу керек, жетелі сырларға көзім қанық болып қайтты. Ол кезде өзі үйретті, кейбір жерлерін қалай жасау керек, дыбысты қалай қою керек, нотаны сезу барлығын маған үйретті. Ағашты айыра білу керек, таңдау керектігін барлығын жете танысқаннан кейін барып осы іске беттен белсене кірістік. Екі жылдай көрінбей жүрмей жұмыс жасадық шеберханада. Белгілі алла қаласа үшінші жылға кеттік, осы домбыраға бастадық. Аллаға шүкір, сұраныс көп. Үзіліс жоқ деуге болады, тынымсыз еңбекте жүріп жатырмыз. Бірде бір үзіліс болған жоқ. Енді бүтіндей бір домбыраны жасап шығару үшін қандай ағаштарды қолданған жөн? Жалпы сіздер қандай өнімдерді қолданасыздар? Біздер қазір қайын, қайын ағашы қолжетімді ағаш болып тұр. Қазіргі оқушыларға да халықтың баға жағына келгенде осы қайынды көп сұраныс береді. Ал бетін шыршадан, сасынамен өнімді самырсын ағаштар дейді. Бұл дейді, граф деген ағаш болады, көбіне жеміс ағаштары қымбаттау домбыра жасаймыз. Жеміс ағаштары өрік болсын, жаңғақ болсын, түрлі-түрлі әртүрлі жеміс ағаштарынан келіп жатады, біздер осылай салып бересіз бе деп, соған қарай әдісін жасаймыз. Қолымыздан келгенше тырысып, ешкімнің көңілін ренжітпеуге тырысамыз, шамамыз жеткенше, қателік бізден болып жатса да кешіресі, уақыт беріңіз, біз бір жылға дейін уақыт береміз, егер де домбырамыздан осындай қателіктер болса, ақпен біз тегін жөндеп береміз деп. Бір жылға дейінгі гарантиясы бар, еді? Бар, береміз бір жылға дейін. Өйткені түрлі-түрлі жағдай болады ғой. Соғып алған жағдайда біз қайтып тегін жөндеп беруге тырысамыз. Өйткені біз қазіргі уақытта сапаға жұмыс жасауымыз керек, әділдік болу керек, адал еңбек барлығы. Ешкім қиянат жасамауға тырысамыз. Өйткені солай тәрбие берді анамыз. Солай ешкім ала-жігін аттамаңдар, ешкім қақысын жемеңдер, өздеріңе бұйырған нәпақаларыңды жеп, адал еңбектерін жүрсеңдер, соның өзі мен үшін бір бақыт осы өмірде деп айтады. Сол кісінің сөзін, аналық сөзін жерге тастамауға тырысып жүр мені бүгінде. Шеркін. Енді бұл домбыраны жасаған кезде бірнеше ағаштың түрін қолданатыңызды айттыңыз. Бірақ қай ағаштың түрінен жасалған домбыра әлде қайда сапалырақ болады, әрі дауысы қоңыр үнді жағымды шығады? Дыбысты мана айта кететін жағдай, домбыраның дұрыс шықпауы, мұның сапалығы барлығы шебердің мықтылығындағы емес, аспап иесі мінезіне де тығыз байланысты негізі. Аспап иесі өзін жан дүниесін салып, жақсы көңіл күймен бүкіл салып тұрып жасайтын болса, ол одан бетер аспап иесі өзінің ынтасын салған сайын тапсырыс берушіге де ұнай бастайды. Мен бір байқағаным, шеберім басында үйреткен кезде көп нәрселер кейбіреулерді өзі үйренсін деді ма, сынағаны болды ма екен деп ойлаймын қазір қарап отырсам. Сол кезде маған кейбір нәрселер айтпай, өз тапсын талансын деп айтпай кеткен екен кейбір жерлерін. Көрсетті, бәрін түсіндірді, бірақ айтты, өз өзіңді табасың. Екіміздің домбырамыз бір бірімізге ұқсамайды дейді. Сенің дыбысың басқа, өйткені бұл жерде қол бөлек қой. Екі түрлі адам бөлек, екіміздің жан дүниеміз бөлек, мінезіміз бөлек. Сондықтан екіміздің домбырамыз бірдей ағаштан жасалай берсін, бұл жерде аспап басқаша болып шығады.
kanca dediğimiz kumul gibi baylansıdır. Niye? Ben şekerde şun kumul, bu yüzden bastaydım ki ismelem de it bastayım. O zaman da dışkısın şey, rezavol piyetsin şey dediğim niyet bin bastayım. Son niyette sonuna değin stop şıram. Ayaktağım son, o stombranı iyisini tapsırganın bir bir arkam kengi zayıp bir lof de bir jaksı kumul gibi min ide otıratın. Akide bitpiyat, bir şıkpiyatsa kumul gibi bulmaydın gizleri bulatana, vayımdayım be. Tamak şipi kalatın gizlerinde olat. Vayımda öbücürüm ol. Ana tapsır seyisinin vaxtının asıgan, kalay bitirin gireken deyip çaktırın, kumulun şıkamakken, mağam degen suran şuqalık bitpesekken degen niyetpen endi barımşat sapağa tırsam men endi. Erin jetpeu tırsam kumulun. Rahmet, ісіңізге берік, мығым адам екеніңіз көрініп тұр. Я сөйлеген сөздеріңізден енді жан дүниемді салып жасаймын деп айтып жатырсыз. Дәл қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар. Я, байланысқа қосайықшы. Қайырлы таң, қымбатты көрермен, байланыстасыз. Қайырлы таң. Таңғы уақыт болсын. Бүгінгі таңғы хабарларымызға келіп отырған шеберсізге тілейтініміз үлкен шығармашылық. Енінің саулығы, басының амандығы, қолының шеберлігі арқарты жалғаса берді. Жаңа бұл жігіт көп деген жаңа талдырды. Иә, техникалық ақауларға байланысты, иә. Байланыс үзіліп кетіп жатыр. Дегенмен көрерменіміз қайта хабарласып, егер толғандырған сауалы болса, біздің қонағымызға сауал қойғысы келсе, қайта хабарласу мүмкіндігіне иесіз. Енді біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Енді өзекті бір сұрақ десек те болады. Домбыраның орташа құны қанша? Және бір домбыраны жасап шығару үшін қанша уақыт керек? Домбыраның құны менде 50 мыңнан басталады. Арай қымбаттай береді. Соған қарай жасауға тырсам. Енді оның сапаға дедім, ана да айтып өттім. Сапаға көбірек мән берем, дыбысына мән берем. Қандай арзан домбыра болса да, кейде 2-3 бет қақпақ алмастыратын жағдайлар болады. Ұнамай тартып көрем, алып тастап басқасын жауап. Не кішкентай оқушы бала болса да, олар риза болып кеткені дұрыс. Мендегі 20 мыңнан бастап 150 мың, 200 мыңға дейін кетеді. Кім қалай қаражатқа айтады, мысалы маған кейбіреулер келіп айтады, мен қаражатым аздау болып тұр, осы болып тұр десе, түсіністікпен жасап беремін. Өзімізде біреуі күніміз түседі, өйткені барып басқасы, мен бұл саладан басқа салаға болғанда мен біреуі күнім түседі, мысалы басқа айтам, мына салаға түсіріп берші деп мен де өзімнің немді айтам. Сол кезде маған өзгеге жасаған жақсылығым алдымнан шығып жатады дейді. Маған да біреулер сөйтіп басқа бір сауда үйлеріне барып киім алсам да аяқ киім таңдап үшін бауырым мынаны саған түсіріп берейін деп жағдай етеді, сол ойлаймын, біреуге жақсаған жақсылығым Құдай өзім алдымнан шығарып жатқан шығар деп ойлаймын. Е, жұрттың көңіліне қарап жасап беремін. Алладан қайтсын дедім деп ойлайсыз. Демек көңілге жиі қарап қалатын кездеріңіз болады, иә? Көңілге қарап атамын, көнемін. Білмеймін, үйде солай тәрбиеледік пе, бір ренжіп қалмаса екен деп. Мен солай қараймын өзіме. Көңіліне қарап отырсам шамамыз. Ренжітпей отырсам, сондайлам бар. Енді 3 жыл бұрын осы кәсіпті бастадым деп айтып жатырсыз ғой. Қанша салым салдыңыз? Және домбыраны жасау үшін бір фрезерлік аппараттар, не болмаса станоктар дегенді қолданасыз ба? Оларды сатып алыңыз ба? Әлде барлығын қол арамен кесесіз бе деген сынды? Өзіңіз қолдан өңдейсіз бе ағаштарды? Өңдеу процесі қалай жүреді? Көбіне айтып жатады, неге домбыраларыңыз қымбат деп 50 мың деп айтып жатамын. Соның өзінде қымбат дейтіндер болады. Айтам, мен басынан аяғына оны қолдан жасап шыққаннан кейін ол біздің кейде мына көз майымызға, уақытымызға тұрмай қалып жатады. Сондықтан өзіміз, біз әлі домбыра біздің әлемдік скрипкасы болған деңгейіне жете қойған жоқ. Ол кітап түрінде жазылып деңгейге түскен аспап, сондықтан ол қымбат аспап. Біз оған әлі Қазақстан бойынша жүйеге келе қойған жоқ. Біздің домбыра сондай қымбат бағалы аспапқа сататындай әлі бағаға келе қойған жоқ. Домбыраңызды ұстап көруге бола ма? Болады. Мынау арнайы мектепте өзіміздің қолданып жүрген домбыраларымыз. Бұл сіз өзіңіз жасаған домбыра ма? Жоқ, өзім жасағаным жоқ. Өзіңіз жасағаныңыз. Арнайы басқа шымкенттік мастерлердің домбырасы. Енді көбіне базарда арзан домбыралар сатылады, иә? Осының бір басқаша айырмашылықтары бар ғой. Не себепті олар арзан? Арзандығы енді сапасындағы оларды. Оларда шеберлер, мына Өзбекстан, Қарақалпақстандағы бауырларымыз жасайды. Кішкене сапа жағын, дыбыс жағын қоя алмай жатады. Ағаш жағы сапасы да болып қалып жатады. Сосын бағана айтып кетейін деген, енді құрал жағына кеттік қой. Сол құрал жағы өзім жинадым. Өзім мына айлығым, жұмыс жасап жүріп, музыка мектебін тапқан айлығым, әр айлығымнан бөлек ақша алып қойып, аз-аздан құрал алып отырамын.
manağaday arnayı nelerden aluğa bolat, manağaday 5 yıllık qaytarımsız aqılar bölünüp otur memleket tarapın. Sonu özüm alğım kömün jok, etkene hükümetke tәуелді болғым келген жоқ та. Уақытлы қайтару керек, осы сұраныста болып өткен мен әлі танымал болмағандықтан кішкене қоя тұрайын, мен айналымға кетіп алайын дедім да. Ал мына қаражат жағына келетін болсақ, осы күнге дейін бір 2 миллиондай қаражат жинадым. Жалпы осы неден? Домбырадан. Ал оның жартысын жоқ дегенде бір 400-500 мыңдай кейде ағашымызға, бояуымызға, фреза дейді, ара дейді, неше түрлі станоктарымыз бар алатын. Әр домбыраның жартысынан біз материалға Алматыға тапсырыс беріп отырамыз. Россияға арнайы ағаш шеберлерімен айтып, біздерге құралдардың бәрін жіберіп отырады. Біз соған байланысты бәрін әкеліп, реттеп отырамыз. Қазір Аллаға шүкір бәрі реттеліп болды. Қазір жасаймыз арнайы қасында шәкіртім деуге деп отырады. Көп жұмысты сол атқарады. Менен кейінгі мен бір дыбыс бәрін қойып, құрастырып қойдым, ал қалған келесі бөлмеде өзім шәкіртім бар, Ерсұлтан деген. Сол жігіт лактайды, краскілейді, пернесін жасайды, құлағын бәрін тесіп, полировка жүргізіп, дайындап, шаңын сүртіп, іліп қоятын сол жігіт. Мен мынаяқтан дайындап берушім, дайындап берем, маған артынан көрсетеді, былай дұрыс па, дұрыс емес па, мен қатесін түзеп отырамын, мына былай, мына болмаса, қайтып тазала, мына болмайды деген сияқты. Енді қазір үйреніп келатыр. Алдағы уақытта бір үлкен бір алты жеті жігітті жинайтындай, үлкен бір қамтитындай шеберханаға қол жеткізгім келеді негізі. Мұратхан мырза, мына бір нәрсені айтыңызшы, бұл көрермендер үшін де ерекше бір ақпарат болары сөзсіз. Домбыраны таңдаған кезде не нәрсеге мән беру керек? Және дауысына қарап, домбыраның сапалы, не болмаса сапасыз екенін қалай аңғару керек? Мен білем, кейбір жерлерде, енді қала көшелерінде сатылатын домбыраларды, мысалы, мына бір қақпағындағы тесігіне кейбіреулері үрлеп көріп жатады. Себебі оның жарығы жоқ па, шатынаған жері жоқ па деген сынды. Солай білу қаншалықты орынды, қаншалықты маңызды деген сынды. Домбыраны таңдаған кезде неге мән беру керек деген болады, мысалы, берсеңіз. Көрсете болсаңыз, иә. Барыңыз базардан алып атса, енді мастерлер де ондай қате жасамайды олар өздері. Бірінші тұла бойын айналып шығамыз, қарап, ішінде жарық жоқ па. Сосын мына жерде беті, мына тик тап тастаған кезде шек жатып тұру керек. Мына тиктің орнына тиіп тұру керек. Бетіп қарағанда көрінеді. Тиіп тұру керек те, мына ойық дыбыс шығаратын ойықтан бастап, мына жер ашылып тұру керек. Текке осы арт жағы сәл ашық тұрады. Ол бет қақпақ түспеген деген сөз. Ал егер де мына екі орта бәрі жабылып жатып, орта 3-4 мм-ге дейін түсіп кететін жағдай болса, ондай жағдайда бұл уақыт өте келе ары қарай кете береді деген сөз, дыбыс нашарлайды деген сөз. Ал пернесі түгел ме? Арнайы қазық бауыршағын байлану керек. Кейбір базарда бұлар бір таммен орап шығады, ол ызылдап-тызылдаған дыбыстар беріп жатады. Сосын сапа бет қақпақты қарау керек, мысалы тұншық тұрып бет шекті басып тұрып, мынаны бет ұрып көру керек. Қақпағын, иә? Қақпақты ұрып көру керек. Шет жақтары жұқа дыбыс шығу керек. Ішінен ішке ортаға қарай дүрсілдеу керек. Шеті ашық дыбыс береді. Тербес, тектен тербес береді. Ішке берген кезде давление деп айтады, қысым берген кезде айнала берген дербес, мына айналаны дірілдетеді де, сол арқылы дыбыс жоғарыға шығады акустика. Көбіне көп құпиялар ашылмай жатады. Шанақ пен бет негізі байланысты болу керек. Мынаның жұқалығы мен беттің жұқалығы. Сосын асфальтта көп жерлерде айтылмай жатады. Мынаның андай килограмм кірге мысалы өлшейміз. Ана дүкендерде пешене өлшейтіндер жиі жұқа кірлер бар кәдімгі саудагерлер. Таразыға салып өлшеу керек болады. Саламыз, қоямыз, өлшену керек 200 килограммындай. Домбыра жеңіл болу керек, қатты ауыр болып кетсе тербеліске әсер етіп жатады. 90% бетіне байланысты. Негізі әлемдік бойынша ғылыми түрде дәлелдеген шырша мықты. Шырша, иә. Шырша мықты өте. 250 грамм болуы тиіс, иә. 250-300-ге дейін апарып жатады. Әрте негізі сол әсер етеді. Жеп жеңіл болу керек домбыра. Ауыр болмау да керек, сосын мойын дыбыс таза болу керек. Мойын қолға жұмырланып, мысалы ыңғайлы болу керек. Бала болса, балаға арнайы өзінің мәстегі болады. Мойыны 1-5-тен аяқталады, соңы 2 сантиметрден аяқталады. Ал ересек адамдарға 1-7-тен бітеді. Соңы 2-3-тен бітіріп отырамыз. Өйткені баланың қолын ойлағанда үліп қалмауы керек, шалынып қалмауы керек. Әлем бойынша ең мойны жіңішке аспап домбыра екен. Енді домбыраны шебер жасайтын жан, домбырада да шебер ойнайды деп ойлаймын. Өзіңізден жақсы бір қонақ кәде болса.
қалып тұрсын. Күй, күй қаршақ миллиардтың күйі ұстазға. Кәне күйдің дайықша. Тамаша, керемет, рахмет, Мұратхан Мырза, бағдарламамызға келіп, сұхбат бергеніңізге. Өнеріңіз өрістей берсін, кәсібіңіздің тек берекесін берсін. Алдағы уақытта сізге тек шығармашылық және толағай-толағай табыстарды тілейміз. Рахмет, Алла разы болсын сіздерге.